бұл енді таяу шығыстағы мәселесін қарайтын болсақ, ол жерде мынау діни мәселедегі сол бауырларымыз аттанып кеткен джихад мәселесі, ол жерде мұсылмандар қысым көрсетіп жатыр деген мәселенің ешқандай шарт табылған жоқ. Пайғамбар (с.а.в.) хадисі бар, қандай бір жерде осындай бір түсінбеушілік туындап, оның арты сондай бір қақтығысқа алып баратын мәселе туатын болса, сендер ол жерден кетіп қалыңдар дейді пайғамбарымыз. Ол жерге бармаңыздар, кетіп қалыңыздар. Тіпті тау тасының арасында өмір сүрсеңдер де, сол дау дамай қақтығыс біткенге шейін ол жерге бармаңдар деген хадис бар. Сол таяу шығыстағы жергілікті тұрғылықты халықты қарайтын болсақ, осы хадиске амал жасап, олар кетіп қалды жан-жаққа. Біраз Турцияға кетіп қалды, біраз Египетке кетті, жан-жағында көрші мемлекеттерге сол жердің тұрғылықты адамдары кетіп қалды. Ол жерде жүргендер кімдер? Ол жерде жүргендер сол сырттан барған адамдар. Біреулердің сондай ықпалымен барғандар. Мысалы, біздің елде де сол көптеген осы жат ағымның идеологиясын жеткізуге тырысып жүрген азаматтар бар. Олардың айтатын сөзі, мен ешкімге сол таяу шығысқа, джихадқа бар деп айтқан жоқпын дейді. Мен маман ретінде олардың уағыздарын тыңдаймын. Дұрыс, әлі олар айтқан жоқ. Бірақ екінші жағы бар. Сол таяу шығысқа барыңдар деп айтпаса да, бірақ сол таяу шығысты азынан кешке шейін эмоцияға беріліп көп айтатын шейх Смақтардың аттарын көп айтады өздерінің уағыздарының ішінде. Мысалы, өткенде ана бір шейх осындай осындай деп айтты деп өздерін шейх деп көп реклама жасайды.